Жәнде спорт жаңалықтары. Семейде отан қорғаушылар атты әскери спорттық жарыс өтті. Сайыс үш кезеңнен тұрды. Оның бірінде қатысушылар Спартак стадионында газдан қорғану жабдығымен жүгірді. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Қаламыздағы Спартак стадионында отан қорғаушылар атты әскери спорттық жарыс өтті. Сайыста Семей қаласы әкімдігінің ішкі саясат бөлімі, қалалық білім бөлімі және Семей қаласының қорғаныс істер басқармасы ұйымдастырды. Жарысқа оқу жылы ішінде қалалық Спартакиада қорытындысы бойынша әскери спорттық жарыстар бойынша жоғары нәтиже көрсеткен мектептердің командалары қатысты. Білім ордалары 9-11 сыныптардан 7 оқушыдан тұратын командалар жинақтаған. В течение учебного года проводились военно-спортивные мероприятия. Оқу жылы ішінде қарулы күштердің құрылған күніне және Ұлы Отан соғысының ардагерлері Сағадат Нұрмағанбетов, Бауыржан Момышұлы, Әлия Молдағұлова және Мәншүк Мәметова сынды атақты адамдарға, Ауған соғысының ардагерлеріне басқа да бірқатар жауынгерлерге, оның ішінде Қазақстан Республикасының тәуелсіздік жылдарындағы жауынгерлік іс-қимылдарға қатысқан біздің жауынгерлерге арналған әскери спорттық іс-шаралар өткізілді. Жарыстың басты мақсаты азаматтарды әскери қызметке даярлау, алғашқы әскери даярлықтың оқу материалдық базасын ұйымдастыру, сондай-ақ жастарды патриотизмге тәрбиелеу, оқушылардың әскери қолданбалы спорт түрлерінен дағдыларын машықтандырып, үздік командалар мен спортшыларды анықтау. Бұл жарыс биылғы оқу жылының қорытынды жарысы болып саналады. Осыған үздік командалар қатысып жатыр. Балалардың әскери спорттық жетістіктерін дамытып, физикалық күштерін, шыдамдылық ептіліктерін дамытуға арналған жарыс деп есептеймін. Жарыс үш кезеңнен тұрды. Біріншісі взвод құрамындағы саптық дайындық және саптық ән байқауы. Екінші әскери спорттық эстафета, яғни оқ салғыш жабдықтары автоматты шашып жинау, газдан қорғану жабдығын кию, жалпы әскер қорғаныс киімін жедел кию. Үшіншісі газдан қорғану жабдығымен 1000 метр қашықтықта жүгіру. Үшінші жыл қатысып жүрмін. Мен ойымша әр бір мектептен осылай сияқты әскери дайындыққа осындай жарыстарға балалар қатысып жүру керек. Отанымыздың, мемлекетіміздің намысын қорғап, оның дамыту керек деп ойлаймын. Жарыс қорытындысы бойынша бірінші орынды Назарбаев зияткерлік мектебінің командасы жеңіп алса, екінші орынды Қаныш Сәтбаев атындағы нөмірі 2-ші мектеп, үшінші орынды нөмірі 26-шы мектеп оқушылары иеленді. Жекелей сайыста озық болған қатысушылардың ұпайы командалық есепке қосылып отырды. Тең түскен жағдайда эстафетада ең жақсы нәтиже көрсеткен командаға басымдық берілді. Әлішер Әли, Ерасыл Дүйсенбеков, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.